73 мың отбасы мемлекеттен заңсыз көмек алған. Атаулы әлеуметтік көмек үшін көптеген отбасылар шынайы табысын жасырған. Бұның барлығы тексеріс кезінде анықталып, 156 миллион теңге қазынаға қайтарылды. Енді мұндай келеңсіздіктер болмау үшін атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа тәсілдерін тауып, тиісті заң жобасы әзірленіп жатыр. Қандай өзгерістер болады? Әріптесім Риат Шони баяндайды. Деньги же, знаете, всегда нужны. Сейчас, конечно, очень стыдно. Шынымен ұят. Шығыс қазақстандық мына әйел мемлекет берген атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз алып келген. Табысын жасырып, өзгелері шынайы мұқтаждықпен күткен жәрдемақыны қалтасына басқан. Енді алған ақшасын қайтарып береді. Я, конечно, все верну. Я не хочу доводить дело до суда. Я тогда не понимала, что по сути иду на обман. Жамбыл облысында да алдауға барып, атаулы әлеуметтік көмекті 7000 отбасы заңсыз алған. Оларда кірісін көрсетпей, мұқтаж болып көрінуге тырысқан. Кейбірі тіпті бай адамдар, арасында кәсіпкерлер де бар. Оның ішінде 930 отбасы 133,5 миллион теңгені қайтару тиіс. Жалпы осы отбасыға тағайындалып болған жылдың аяғына дейін 362 миллион теңге тоқтатылды төлеуі. Міне, осындай жайттар бұдан былай болмау үшін үкімет көмек беру тәсілін өзгертпек. Себебі қазына қаржысын қалтасына басып қалған отбасылардың саны ел бойынша 73 мыңнан асты. Қазір заңсыз алынған 156 миллион теңге қайтарылды. Атаулы әлеуметтік көмек алушы көп балалар отбасылар құрамындағы балаларға табысқа қарамастан берілетін мемлекеттік жәрдемақыға ауыстыру ұсынамыз. Бұл көпбалалы аналардың беделін мойындап, олардың әл-ауқатын арттыру жолы болар еді. Көпбалалы отбасыларға берілетін жаңа мемлекеттік жәрдемақыны отбасы балаларының санына қарай 42.500 теңгеден 73 мың теңгеге дейін сараланған айлық есептік көрсеткішке еселенген мөлшерде белгілеу ұсынылады. Тағы министрлік бұл жәрдемақыны өмірлік қиын жағдайға тап болғандар мен өздігімен жүріп тұра алмайтын жандарға беруді қарастырып отыр. Ол үшін бірқатар өзгеріс жасау қажет. Біріншіден, атаулы әлеуметтік көмектің 90 сайынғы тағайындау тәртібін қайтару және тиісінше шартты және шартсыз көмекті 3 айға тағайындау. Бұл бір жағынан атаулы әлеуметтік көмек алушылардың өз табысын жасыру жағдайларын барынша төмендететін болады. Егер отбасының еңбекке қабілетті мүшесі ұсынылған жұмыспен қамту шараларынан бас тартса, онда ол және оның отбасының барлық мүшелеріне атаулы әлеуметтік көмек алу құқығынан айырылатын болады. Келер жылы қолданысқа енгізілуі тиіс заң жобасында аз қамтылған отбасылардағы балаларға арналған әлеуметтік пакет те қарастырылған. Нақтырақ айтсақ, мемлекет бірден 6 жасқа дейінгі балаларды тамақпен, гигиеналық құралдармен және білім беру қызметтерімен, ал 6 жастан 18 жасқа дейінгілерді мектептерде тегін ыстық тамақпен, қалалық қоғамдық көлікте күнделікті тегін жол жүрумен, мектеп формасымен және де оқу құралдармен қамтамасыз ететін болады деп жоспарланған. Үкімет басшысы Асқар Мамин бұл мәселенің маңыздылығы жоғары екенін атап, жауапты министрлікке әкімдіктермен бірлесіп, аймақтарда атаулы әлеуметтік көмек берудің жаңа тәсілдері туралы түсіндіру жұмыстарын ұйымдастыруды тапсырды. Ал заң жобасын қазан айының соңына дейін парламентке ұсыну керегін айтты. Жалпы биыл 206,2 миллиард теңге көлемінде атаулы әлеуметтік көмек төлеу қарастырылған. Осы күнге дейін оның 146,4 миллиард теңгесі төленді. Риат Шони, Азамат Саметов, аймақтағы тілшілердің көмегімен қорытынды жаңалықтар.